Тұлпар мініп туалған ұлттық жобасын қолдау мақсатында Қобыланды батыр жырынан үзінді оқу отбасылық эстафетасын белгілі жыршы Елмұра Жаңабергенованың отбасынан алып, театр актері, кино актері Саттар Ерубаевтың және Жұмат Шанин атындағы театрдың актері Бақытжан Дәулетжановтың, белгілі дизайнер Қаным Айдашқызының отбасына жолдаймыз. Тауда жатқан өзіңе қараман келер құрдасың. Қатын деп кеткен сөзіне бетіне сонда соғарсың. Асқар төбе белдігі, аздың бар ма елдігі, құрдастың бар ма теңдігі. Астыңдағы бурылдың, көбектінің екі аты үйіріне қарай қашқанда. Сол уақытта көрінер 43 күндік кемдігі, асқар төбе белдерсің. Тайбурыл атпен желерсің. Жақсы жаман қадірін қотқаның.